Келдің сен жүріп көшеде, білмеймін мен, еріп кешеде, жолыңда жүрмін, қасыңда. Басталып кетті, міне. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Жак Жак арнасы және Жанболат Мақсотов. Бүгін біз сіздермен бірге Орман деген ойын ойнайтын боламыз. Бұл ойын дейтін негізі Стимнен сатып алып, онлайн ойнауға болатын ойын, бірақ менікі пиратский версия, сондықтан мен тек одиночный игрок дегенді, один игрок дегенді басып ойнайтын боламын. Ал кеттік. Мен бұны бір 5 күн бұрын ба ойнаған болатынмын бастап, уже дамыдық, нормально болдық, сондықтан короче, енді кеттік. Ал бірінші режим один игрок. Мен новая игра бастамаймын, өйткені менде продолжить деген нормальный нәрсе тұр. Мына сохранить слот, мынаның бәрін сохранить етуге болады. Так, мен видеоны тоқтата тұрайын, қосылғанда қосатын боламын. Давайте, кеттік. Ал так, кірейін деп жатыр. Ал кеттік, ал ойнаймыз қазір. Міне, басталды, кірдік. Мінекей, менің үйім. Так, мына ең алдымен айтып кететін жағдай: мына жерге кіріп отырып демалып аласың. Мұнда дәрі, міне, ұшақтан алынған заттар, міне, алкоголь, сок, анау мынау. Мынаны өзім де білмеймін, салдыртып алдым әйтеуір, өзім де білмеймін неге екенін. Мынау да отырғыш, сол ерікіп тұрып салып алған. Мынаны кіресіз, сыны басасыз, сыны басып тұрасыз. Қазір ойынның соңында көрсететін боламын. Ал мына жерде айдың суреті тұр. Ол дейтін түн болғанда или шаршағанда, ұйқың келеді, сол кезде зетті басасыз, сонда не істейді, короче. Ал кеттік. Міне, менің шағын салып жатқан үйім, бір 5-6 күн ішінде салған нәрселерім, асықпай жүріп. Мына жерден су ішіп аласың бүйтіп, тасбақаның нелері. Ал мынау дейтін андай жататын, короче, сағат жетеді, бұда да ұйықтауға болады. Білмеймін, мынандай жаңбырлардан, бірдемеден сақтайтын сияқты. Мынаған, короче, бөренелерді қоясыздар. Ал кәдімгі мынау пол деп, мә, бәрін таныстырамын. Мынаған палкілерді қоясыздар, міне, палка. Айды басасыз, мынандай кітапшаңыздың ішінде сізде осындай не болады, соның ішіндегі заттар мынау барлығы. Міне, палка жаңа алдым. Қараңыздар, палкалер салайын. Міне, менде палка жоқ. Міне, осындай керемет ойын. Сок ішіп алуға болады. Міне, әзірге ішпеймін мен. Міне, шкура ящерицы дейді. Сіз жануарларды өлтіресіз, сол кезде терісін алады обязательно, сол кезде терілер, міне, тұрады мына жерде. Заячий мех дейді. Жаңа отырғыш бар ғой ана жердегі, сол отырғышты мен осы заячий мех деген нәрсемен, қоянның терісімен жасадым. Міне, мына отырғышты. Сосын міне, мынандай столдар бар тағы да. Сосын не бар? Міне, от, от жағушы. Қазір мына айды таныстырып өтейін. Міне, сізде зажигалка, қараңғы түскенде. Мынау кішкентай тастар, білмеймін неге керек екенін әзірге. Так, мынау балта, міне, ұстап тұрған қолымыздағы. Ал мынау дейтін дубинка. Міне, сіздер зомби, мутант па, зомби ма, бірдеме әйтеуір, сондайды өлтіресіздер, сол кезде осындай дубинка болады сізде. Ал мынау тастар, бұл тастармен мынандай нелер салуға болады, оттарды салуға болады. Так, мыналарды өздеріңіз қарарсыздар, мен әлі таныс емеспін. Рация, міне, киюді басасыз, рация. Так, так, киюді басамын, алып тастаймын. Так, тағы не бар? Міне, сумканың ішін қараған жоқпын әлі. Книга выживания, выживание орындауға болатын сияқты. Лекарство, анау мынау бәрі бар, канистр бар өтеуге. Так, осындай керемет ойын. Так, тамақ бар ма бізде? Тамақ жоқ екен. Осындай керемет ойын бұл. Бұл жерде мына үйлердің бәрін салу мықты істелінген ойын. Бұл Майнкрафттың несі ғой, короче, 3Д-сы ғой. Мынау дейтін ту андай, короче, көрінбейді, бірақ қысқа жерде тек адасып кетпес үшін белгілеп қою үшін ба, бірдеме сияқты сол. Мынау дейтін бүйтіп жататын ғой, бірақ мен жатпаймын әзірге. Так, бұл забор біздің. Так, басқа тағы не бар менде? Так, мына үй. Так, үй салуды келесі бөлімде көрсететін боламын. Мынандай жол әзірге дұрыс аяқталынған жоқ, келесіде аяқталынатын болады. Мінекей, менің ағаш үстіне салынған үйім. Ені басқанда сізде любой тас па, бірдеме алады. Или бүйтесіз, ен палкалар бар ғой, мана шыбықтар, ені басып аласыз, жинайсыз бүйтіп. Сосын бүйтіп мен Мысалы, мен палкілерді апарамын да, бүйтіп мына қоянның несін жасап жатырмын, соған бүйтіп апарып қоямын, өзі құрыла береді жайлап жайлап. Ой, мына тастап тиіспей ақ қояйын. Так, мінекей, мынаның ішіне кіреміз. Міне, мен мыналарды құрап жатырмын, ертең келесі видеода құрылатын болады. Асығыс алдына көп те ойнамай кеттім, бір күнде 2 күн болған болады. Так, міне, осы жерді күштеп жатырмын. Зомбилардан қорғану үшін несін салып қойдым, заборын. Так, міне, былай келгенде өзі шығу керек еді. Міне, ені басасыз, өрмелейсіз, кетті. Міне, керемет, керемет ойын бұл. Так, мынандай жататын кровать, тағы да сохранить етуге болады. Так, осы, міне, осындай керемет үй. Үстінен қарап тұрасыз, ана ағаштың мынандай жоғарысына дейін алуға болады, ең жоғарысына дейін. Бірақ енді оған, короче, не істеу керек? Дұрыстап орналастыру керек, ыңғайсыз болды. Сосын ондай атты биікке салған жоқпын мен. Так, забор, міне, тастан қаланған забор, анау ағаштан қаланған забор ғой. Ал мынау есік. Енді тастан есік жасай алмадым. Мынандай заборлар салып жатқанда осындай нелер болады. Мынау су ішіп аласың тағы да өйстіп. Ал мынау ондай, міне, мына жерге де салып жатырмын тағы біреуін. Өте, міне, бұл, короче, зомби. Міне, қараңыздар, ема дейсің ғой, көрдіңіздер ме? Бұл, короче, қауіпті деген не, зомбиларды басып қалады. Сізге зомби үйіңіздің қасына келсе, осыны басып қалады, сонда сізде не істейді? Так, маған таяқ керек қазір. Так, міне, ені басып тұрасыз. Так, а менде таяқ жоқ екен қазір. Енді бүйтіп таяқ алып аламын, шыбық деген. Міне, басып тұрамыз, әне, енің айналасын қараңыз. Міне, өйстіп құрап қоясыз. Бұны сақ болу керек, өзіңіз астында қалып қоюыңыз мүмкін. Так, мынау енді мынандай қазір, сосын көрсетемін бұны да. Так, мынандай не, мынау мақталып жатыр, бұл так тұзақ, қақпан, короче. Так, мынаны алып алайық, мешіт. Так, мына ағаштарды шапқан кезде осындай бөренелер қалып қояды шынайы түрде. Так, олар бүйтіп қиналып отыр, қараңызшы. Өте керемет ойын. Міне, бұларды алмаймыз өзі, өкінішке орай. Так, ана жақта бізде жануарлар түсіп қалыпты, қазір көрейік. Так, қоян түсіпті. О, қоянды аласыз, ені басып, сосын мышканың сол жағын басасыз, қысып тастайды. Сонда қоянды мойнынан қысып тастайды, сол кезде өліп қалады. Так, терісін алып алдық. Міне, менде тері полный екен, толып тұр. Так, тері керек емес. Міне, етін алдық, міне, еті тұр уже. Так, енді мынаны қайтадан құру керек қой бізге. Ол үшін бізге палка керек. Палка менде бар, құдайға шүкір. Так, ені басайық, ені басып тұрамыз, қайтадан құрылды, міне. Так, екіншісінде де қоян екен. Бұнда кесірткемен қоян түседі көбіне, басқа ештеңе түсіп көрген жоқ маған. Так, кеттік. Міне, о, тері тағы да снимать, бірақ. Так, бүйтіп басын алуға болады, қызық, қараңыздар. Мына, мына біз балтаны қайтадан аламыз, зомби келіп қалып жүр. Так, бізде таяқ бар, тағы да қайтадан қырып қоямыз. Так, ана жақтағылар бармай ақ қояйын. Так, тағы таныстырып өтіп, менің тағы үшінші үйім бар. Мен негізі бір үйім болған, тағы да бір, оны зомбилар бұзып кетті, мутанттар ма қалай. Міне, ағашымды не істеп тастауым мүмкін деп осылай құрып қойдым. Енді арқан мына жерде тұр, зомбилар арқанға шыға алмайды. Зомби дей берейік енді, білмеймін, зомби ма, мутант па, қайсысы екен. Мынау мынандай тоже кровать дайын деп жатырмын енді. Осындай шағын іші керемет. Мына терезенің алдына барып, не, закат, түн батып жатқанда қарауға болады, аралдарды қарауға болады өзіңіз, короче. Так, кет, кет, төмен түсеміз. Мынандай балталар, ол жаққа әзірге бармаймын, сюрприз, ертеңге видеоға бірдеме салып жатыр едім. Так, енді келетін нәрсе. Так, біздің қарнымыз ашып тұр. Так, міне, бүйтеміз. Міне, дөңгелек тұр ғой мына оң жақтың астында, сол дөңгелек, короче, не. Так, қоян аламыз екеуміз. Ал мына аяғындағы көктер, яғни екі көктер, оның шаршағанды білдіреді және жизніңіз. Ал мына так болды, пісті. Көпіріп отқанды күйдіріп аламыз. Күйдірмей жеңіздер тамақтарыңызды, сол кезде күшті не қарын тойдырады кәдімгі. Ал күйдірсеңіз сіздің қарныңыз дұрыс тойдырмайды кәдімгі, шын өмірде де ғой. Күйіп кеткен тамақты қалай жейсің мысалы да? Мынандай сәкі деймін кәдімгі, біздің батыс жақта сәкі дейді. Білмеймін, өзім оралдікімін, сәкі дейді енді, білмеймін сіздерді қалай атайтынын. Так, міне екінші қақпан құрып. Так, бұларды таныстырып өтейін айтпақшы, қалай құрылатынын. Міне істелініп жатыр. Так, міне маған тағы да шыбықтар керек. Так, кеттік, шыбықтар жинап тастайын қазір. Хотя бы шыбықтарын толтырып тастайын ана жаңағы қақпаның. Так, өйстіп ұрасыздар, шыбықтар береді сізге. Бұ да Майнкрафт, айтып тұрмын ғой, кәдімгідей жануарлар бар, опасный жануарлар. Зомбилар үш пе үшеуден жүреді көбіне. Так, міне келесіз, мына жағына тұру керек екен. Так, ені басасыз. Міне бастым, уже бірталайын істеп тастады, көрдіңіз бе? Так, бұл мына жерлерге ағаш керек енді. Мына тастарды дайындап тастадым мен уже. Так, так, кеттік. Собрать камни. Так, камни қайда керек? Камни мында керек емес. Төрт ағаш, 5 палка керек. Так, 4 ағаш пен 5 палканы біз қазір істетсек онда да. Ойбай, мына шошып кеттім, жылан сияқты болып кетті. Так, так, 5 палка деді ма? Так, 5. Так, мынандай бұзып алмаңыздар. Резко бұзылады олар. Бұзудағы. Так, енді ағаш керек бізге, ағаш ана жақтан. Мен уже бірталай жерді шауып тастадым, көрдіңіздер ме? Қараңыздар, алыстап кетті кәдімгідей. Бір жаманы осы, күн сайын ағаш өсіп тұрғанда, мына шыршалар өседі күн сайын. Кіріп шыққан сайын. Ойыннан шығасыз, кіресіз, сонда өседі. Міне, қараңыздар, керемет. Кәдімгі шынайы кетіп жатыр, қараңыздар. Міне, қараңыздар. Күшті да. Так, жаңбыр жауып кетті, мен уже ағаштар тасып тұрмын. Енді ағашты ене басасыз, екі-екі ағаштан тасисыз. Так, так, кеттік, кеттік. Мен уже тастым, мінекей. Қазір көрсетемін. Мына жаңбыр жауып жатыр, мына тасбақалардың ішіне су кірді. Так, қарынды ашты. Так, С кнопкасын басасыз, осындай. Так, қарны ашты, не істеймін? Жарайды. Кәдімгі шынайы. Суын істеген кезде жаңбыр жауып жатқан, әрең жауады. Так, су ішіп алайық. Міне уже су полный. Так, бізге тамақ керек. Міне қараңыздар. Өте қауіпті. Мынаны басқан кезде басып қалады, короче. Солай сияқты. Өліп қалмай қал. Ема. Маған қадалып қалған жоқ па? Қайтадан қарап қояйық. Осында бүйтіп жабысып кететін болып тұр ғой да бетін. Мынаны көрсетейін бе? Бұл басып қалады, короче. Міне осылай басып қалады. Зомбилар білмейді ғой енді. Мен қашып кеттім жерден. Так, тастар. Так, бізге тамақ керек, тамақ. Да, ой. Так, так. Так, так. Қақпан қаратсақ, қақпан. Бірдеме түсіпті. О, кесіртке. Кесірткенің басынан тұрамыз да. Киеміз. Так, терісін алып алдық, енді етін алып аламыз. Бізде палка жоқ. Так. Палка бізде неге жоқ? Бар бізде палка. Кеттік, кеттік. Болды. Так. Енді тамақ пісіріп қояйық. Міне, рез соғып қалды, көрдіңіздер ме? Жаңбыр жауып қалғандықтан. Так, так, так. Кескен өзін аламыз. Бүйтіп ескіген терілерін киіп алуға болады. Үстіне киіліп жатыр. Болды, пісті. Болды, кеттік, қарным тойды. Енді ананы құрап тастайын. Бір қақ. Так. Енді беру керек. Так, так. Мынаны сынап шығар. Мынаны өзім бермейді. Кеттік, мынаны сындырайық. Кеттік, кеттік, кеттік. Болды, дайын. Екеуі де мына жақтан кетіп қалды. Нәрсені қағып тұр еді қазір. Мына жақты кім қарап тұр енді? Керек. Болды. Сіздермен бірге болған Жак-Жак арнасы және Жанболат Мақсатов. Давайте, достар.